Сирия мәселесі бойынша жоғарғы деңгейдегі келесі басқосу биыл шілде айында Сочиде өтеді. Кепіл мемлекеттер осындай шешім қабылдады. Бүгін Ресей, Түркия, Иранның бірлескен мәлімдемесі жасалып, Астана процесінің бір жылдық жұмысының қорытындысы шығарылды. Құжатта басқосудың басты жетістігі ретінде оқ атуды тоқтатуды көздейтін деэскалация аймақтары жөніндегі келісімді сақтаудың маңыздылығы атап көрсетілген. Бұл шаралар уақытша қолға алынған, яғни Сирияның тәуелсіздігіне ешқандай нұқсан келтірмейді. Осы орайда Сирия халқына көмек көрсетіп, онда бейбіт өмірді қалыптастыру маңызды. Ол үшін медициналық көмек пен гуманитарлық қолдаудың қолжетімділігін қамтамасыз ету қажет. Сондай-ақ, келімсектердің елге, ал тұрғындардың тұрғылықты жеріне қайта оралуына қолайлы жағдай жасау керектігі айтылған. Бұған қоса террорлық топтармен күресті жалғастыру мәселесі қарастырылып отыр. Ал тұтқынға алынғандарды босатып, қаза болғандардың денесін қайтару және үсті-үсті жолға алғандарды іздестіру шаралары қамтылатын кепіл мемлекеттердің жұмыс тобының екінші отырысы биыл маусым айында Анкарада өтеді. Айта кетейік, екі күнге жалғасқан Астана процесінің 9-шы раунды өз мәресіне жетті. Оған Сирия үкіметі мен оппозициясы және Біріккен Ұлттар ұйымы мен Сириядағы жағдайды реттеу жөніндегі кепіл мемлекеттердің өкілдері қатысты. Сирия мәселесін арналған халықаралық деңгейдегі 9-шы жиынның Астанада өтуіне орай процеске қатысушылар президент Нұрсұлтан Назарбаевқа алғыстарын білдіріп жатыр. Шиеленістерге қарамастан тараптар қазақ жерінде тағы да бас қосты. Екі жақты және көп жақты келіссөздер өтті. Сондықтан да Астана процесіне жоғары баға беріліп отыр. Ал біз тараптарды Шам өлкесіндегі ахуалды дипломатиялық жолмен шешуге шақырамыз. Бұл тұрғыда Қазақстан барынша бейбіт келісімдерге мұрындық болуға әзір. Осыған дейін батыстың бұқаралық ақпарат құралдары таратқан алып қашпа әңгімелерге еш негіз жоқ. Астана процесі жұмысын тоқтатқан жоқ. Тоқтатпайды. Әлі де жалғаса береді. Бүгінде бірнеше мәселенің басы қайырылды. Келесі отырыстарда да көп мәселе шешіледі деп сенемін.